Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрали KZ. Мен қасымда Кәусар KZ, бірақ бірге ойнамаймыз. Сәлем, достар! Иә, бірге ойнамаймыз. Мен өзімнің каналыма қазір бастаймын. Так. Кәусар маған біз бүгін Майнкрафт өтетін боламыз. Иә, так, қазір. Кәусар маған өзінің басқа мирін көрсетіп отырады. Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Кәусар KZ. Және де бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Нұрали, біз что-то басқалай бастадық. Біз бұрын өстіп бастамаушы едік, иә? Мхм. Мен бірінші бастадым, а сен екінші бастадың. Жоқ, ондай емес. Біз А. Майнкрафтымызға қарасайшы, біз мирде емеспіз. Өйткені, достар, бүгін біз ешқашан істемегенімізді істейміз. Бүгін біз Майнкрафт өтеміз. Иә, Нұрали пока что Майнкрафт өту керек екен, не екенін білмейді. Мен жақында білдім. Вот, бүгін өтеміз. Қараңдар, выживанияға қойдық, легкоға Ей, тұра қойдық, тұр. Создатты басамыз, Так, бірақ Кәусар күтеміз. Аты Майнкрафт өту болсын. Мен жазбаймын, менде бәрі мой мир. Майнкрафт өту. Так. Если что, Кәусар да видео түсіріп отыр. Иә. Так, уровень сложности легко болсын. Создать дейін ба? Тұра тұр. Жарайды, создать ете берейік енді. Создать берейік өлі. Так, ну мен кіріп жатырмын. Бірінші үй жасау керек қой. Ағаш табу керек бізге. Тұра тұр, мен кіріп алайын жерге. Сразу екі қой таптым, ей. Давай, жасайын. Үш қой вообще. Нұрай, қара, мен теңізге жақын жерде түстім. Кәусар, мен үш қойды өлтіре берейін ба? Өлтіре берсеші. Мен бірінші көріп тұрған бұл шошқа. Шошқа. Бала жататын орны. Шаң Ау. Мына жаққа отырсаңдаршы енді. Сабағыңды дайындап қой. Міне. Бір қойды өлтірге жатырмын. Ей, ей, ей. Қайда кеттің? Қашқан қой. Маған сиыр таптым, сиыр таптым. Ойбай. Дауыс қалай? Қой дедім ба? Жоқ. Свинюшка. Қалса, мен мында бар ғой, иә, лам таптым. Ой, өлтірмей. Неге? Одан все равно ештеңе түспейді ғой. Түседі ғой жіп. Ойбай, жіп деп қойдым. Неше түрлі нәрсе түсті. Ой, сен давай. Мен жынмын ба, не? Иә. Қайда қылайын? Зато терісті қазір киім жасап аламын ғой сосын теріден. О, тауық. Маған тауық Ит не жүр. керек? Мен негізі таулар жақта жүрмін қазір. Мынандай тауда. Так, тұр қой, сен маған керек жоқсың. Маған ақ қой ғана керек. Неге? Өйткені менде уже ақ бір нәрсе бар. Уголь таптым. Бірақ оны сындыра алмаймын мен. Кирка жасау. Так, Қара қой таптым. ағаш. Еще үш сиыр жүр. Мына сен тауда шыққанда вообще жақсы екенсің, не? Бәрі нәрсе бар. Мен теңізге, өзенге жақын бір жерде түстім. Бірақ маған бір жақ Океан. Қазір Не? бір жаман менде бар ғой, иә? Ана кирка жоқ қой, топор жоқ қой. Енді ағашты қаспайсың ба? Енді мен мынандай жақтарда жүрмін ғой. Ой, анау жақта орман тұр ғой, әне. Кәні? Ой, анау жақта тұр ғой шынды. Әне дейді, кәні? Ой, мін тұр ғой, е. Мынау қап-қара ғой. Қап-қарадан жасалынбайды. Жынды жасалынады, ой, жынды. Нұрали. Ну, достар, айтыңдаршы, Нұрали жынды, иә? Ну, нуб бұл. Сен новичоксың, сен нубсың. Тұрамын. Ей, мынау тамақ жеп жатқан емес. Достар, комментарийға жазып кетіңіздерші, Нұрали не, нуб па, про ма, хакер ма, әлде бук па? Менің подписчигім көп. Сосын менің подписчиктерім айтады: мынау күшті видеоны жынды түсіреді деп. А, айтпақшы, лайк басып, подписаться етіп, колокольчик басып кетіңіздер. Иә, достар, сіздерге мына видео ұнаса, лайк басыңыздар. Және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және, әрине, подписаться етіңіздер. Бірақ комментарийға «тупой» деп жазбаңдар. Сондай. Қарадан жасана ма? А мен магазинге кеттім. Жарайды ма? Аха. Ай, не алып келейін. Қазір жасалмайды деп айттым ғой мен. Ой, жасалмайды ғой. Ән жасалды ғой. Бірақ верстак жоқ қой. Енді жаса верстакты. Шынды. Ол үшін верстактан жасау керек қой. Мен маған қара есік жасауға болады екен. Бірақ оны каменныйды сындырады ол. Не? Каменныйды, каменный топордан, киркадан сындырады ғой. Шынды, Нұрали, сен нупсың. Дұрыс қой енді. Қошқа. Ақ пышақ алып алайық. Ой, мотыка алып алайық. Мотыка керек жоқ. Төсек жасап алайық. Жасап алдық. Мотыка керек жоқ. Одан да анау керек. Қазатын бар ғой ше, сол керек. Угл, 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 угл. Неге уже 18 сағат? Қазір қарай өліп қалайын ба? Қойшы. Уи, пук. Ойбай, жегім кетті ғой. Так. Енді кетпегенде жынсың ба? Айттым ғой түспейді деп. А, түсті екен ғой. Маған срочно қойлар табу керек. Маған срочно пеш жасау керек. Маған срочно тамақ жеу керек. Маған срочно алмасау керек. Суға түсіп. Байқамай түсіп минут кеткен деген. Мен сенен қайталайын ба? Сен менен қайталайсың ба? Жоқ. Ал. Мен тауар жақта угольдар көп, алтындар бар, алмаздар бар. Оның еще андай железный, железный не бар ғой? Железа бар ғой. Железа бар ғой сату менде. Саған жаман, маған жақсы ата кел. Шүмінде төсек бар. Не істеп жатырмын? А мен еще не неше жасадым? Бір ұста емес па? А, жоқ, 17. Жинау керек әлі. Жетеді ғой. Толпа. Ой, мен верстак жасамаппын ғой. Бәсе, не бір нәрсе жасамаған сияқты едім. Мен қашан бітіремін? Мен көп әлі. 1 сағатта бітіреді. Бірақ 1 сағат емес уж. 1 минут қалды. 20 секунд қалды. Адой шығайық. Черный шерстпен шыға салайық. Лам жүр ғой. Ламды өлтіру керек, терін алып, сосын ана не, мен киім жасаймын. Сосын мен атқа барамын. Кетті блок, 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 блок деймін. Ой, ол пышағым бар екен ғой. Ой, мен киркамен істеп жатырмын ғой. Топормен істеймін деп байқамадым. Кәусар, мен ананы өлтіремін деп бар ғой, иә? Қолмен өлтіремін деп жатырмын ғой. Өзінің қолында пышақ та бар ғой. Маған пеш жасау керек, қарным аш. Мен төрт-ақ қана, төрт-ақ. Төрт-ақ. Сенің үйің қандай болады? Менің үйім ба? Менің үйім ағаш үй болады. Ну, ағаш үй, енді неден жасалатынын айтып тұрған жоқ, но қандай болады? Кішкентай нуптың үйі болады. Жерден жасайсың ба? Ой, ағаштан деп айттың екенсің ғой. Бірақ күшті болады. Мә, верстагым ана жақта қалып қалған ғой. Кәусар, сенде сондай кез болып па еді? Қандай? Андай өзің бір верстак жасайсың да, сосын кейін өзің ұмытып кететін, кетіп қалып басқа жаққа. Негізі түсінбедім сен не деген. Мен жүгіре алмаймын, болды, шақ. Не шақ? Ой, тамақ жесей. Сол пеш жасаймын деп, пеш жасаймын. Енді ақырын жүрмейсің. Ой, жандай. Мә, қой бар, топам. Өмір Өлем мен. Жүзім аз мен. Қайда енді вирус? Осы жерде қақпа ғой өстік. Немене бұздым енді осы жерде жасай салмайын ба? Достар, мен үйге ақырын жеттім. Жерде ойнасаңыздар, мен просто қарным аш болсын. Қарайын, ата факел жасай аламын. Білем, мен факел жасай аламын ғой. Менде енді комната бар осындай. А сенде болса факел жоқ. А менде бар. И чё? И чё? И чё? Менде Google көп. Мақтанша. Мақтанша. Қойша. Қойша. О. И. И. Мен ше қазір 24 доска шығады, иә? Қазір қара, менде түн батып келеді. Иә, 24 ей табадым. Давай, тез пұшы, қазір үй жасау керек. О, менде уже кеш бітіп барады. Қазір мен үй жасай алмаймын. Неге екенін айтайын ба? Менде ағаштан жасағым бар. Менде ағаш жоқ қой, бітеді ғой. Мына тамаққа кетеді. Жасама енді үй. Сол үшін бірге ойнасақ қой. Сенімен бірге. Ой, тамағым қақпады. Сосын жүремін. Ана зомбиларды өлтіріп, өзім өліп. Менде топор бар екен, мен болсам қолымда сындырып жатырмын. Қасымда енді не? Ой, бісміллә. Қасымда екі паук. Что-то мен не істеймін. Так. Көмектеспейсің ба? Ұйықтап алайсың ба? Бірақ пауктар өртенбейді ғой. А, менде не бар? Крипер жүреді ғой. Қазір паукты өлтіріп алайын, сосын криперді өлтірейін, сосын мына, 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 сосын мына, сосын мына. Тұттым мен, тұттым мен. Үй қайда тұттым? Үй қайда? Мына. Быдыш, быдыш. О, крипер, крипер, сәлем. Мен сені өлтірам. Ойбай, мына жағада ош. Маған қойлар керек. Қайдасыңдар? Қой, бір қой, бір қой керек маған, пожалуйста. Қазір сөзімді сындырып келейін. Бір қой. Бір қой. Бір қой. Екі қой. Үш қой. Төрт қой. Бес Монстр жоқ. қой. Күн. Тез тез кіреміз, тез. Сен, сен, сен өйтіп қараңғыда жүрсің ғой. Соны айттым. Соны айтып тұрмын ба, соны айтам ба? А сен болсаң төсек жасап алдың ба не? Мен бас жағында сразу жасап алғанмын. А менде осы ағаш бітіп не істеймін? Содан сонда төбені бұзу керек. Мә, сенде зомби жоқ ғой қасында. Иә. Өлтіріп төсек? Ну, мен бірақ үйдемін ғой, осындай. Маған мынау келмейді ғой. Сенде есік, сенде есік бар ма? Есік бар ма? Так, енді боямын. Ана тоғыз өлтірді. Өзім сен видеоны сөйлеп отырмын ба, менің ба? Ассалаумағалейкум достар, Нұрали KZ. Айтам демейді. Өзіммен өзім сөйлеп отырмын ба? Нұрали, қара, менде уже Қазір фиолетовый менде төсек бар. 138 подписчик. Осыны 200 подписчикке жетіп, 1000-ға жеткізейік. Әумин. Тауықтар таптым ба? Тауық ойнамаймын мен, тауық бар. Тоқтадым, тоқтадым, тоқтадым. Қой, төсек жасап аламын мен. Иә, фиолетовый еще. Сен қойды қайдан таптың? Ну, терезеден қарасам, бір қой жүр екен. А сенде бір қой болды ғой. Жоқ, екі қой болды менде. Мен пешім. Верстакты ұмытамын, пешті ұмытамын, немене бәле? Маған тез шахта жасау керек. Шахта? Жасамайды, оны табады ғой. О, таптым. Железо! Қой! Иә! Ойбай, масқара! Масқара. Уголь еще! Еще алмаз! Еще алтын десе. Кешір. Сондай кез болып қалса, вообще жақсы ғой. Соны айттым. Мен неге бұзамын, мен мынаны осы жерде жасай салмай. Опа. Мен верстагымды қатырып кеттім. Сондай ет менде де болып тұрады. Менде дейтін бәрі болды. Менде атақ бір стак бар. Бір стак. Менде 2 төсек бар, немене бәле болып кетті. Қазір диориттан не жасайды? Диориттан не жасайды? Міне мынандайдан. Содан бой жасайды. Содан басқа ештеңе жасамай ма? Мен адамнан. По жасайды. Не, мынау жоқ қой по дейтін. Кәусар. Мен бар ғой, я? Не жасай алатынымды айтайын ба? Не? Қазір көрсетемін. Угольный блок. Ол саған немене керек, оған пайдасы жоқ. А зато үй жасайсың десе. Вот, не сағаш болды. Сен қайдасың, сен тауып алайыншы. Менде еще ағаш жоқ. Той жоқ. О, кішкентай тауық. Бір ударда өліп қалдым ғой. Қазір сары төсек керек па, сары төсек. О, сиыр. Еще и қой. Бірақ қой маған керек жоқ. Түбіт, ойбай. Жігіт деген түбіт, түбіт деген жүн, жүн деген қой, қой деген топой. Ондай сөз айтуға бола ма? Білмеймін. Интернетімізді банға беріп сөз емес. Иә. Қара өлем, Кәусар. Қара өлем. Қара. 1, 2, 3. Уау! Анда су ғой сонда. Саған көрсетпей тұрған бол. Ойбай, енді шыға алмаймын ғой. Ойбай, мен қалдым ма? Кәусар, қорқамын, шыға алмаймын. Астынан зомби шығады. Тоқ, құлап біттім мен. Так. Ботқа құладым ше мен. Мен Нұрәлі қара қой. Үште? Мен де тауып алдым, қара қойды. И чё? И маған немене айтасың? Тауып алдым ба, и маған айтпайды өйтіп. Сен жақын. Болды, сенде тамақ жоқ, түк жоқ. Тамағым бар, просто печка жоқ. Саған қарсы мен әлі шықтым. Саты жаздамды. Әйтеуір дейін шықтым ғой. О, мен наконец-то каменный кирка жасадым. Кәусар неше минут өтті деп ойлайсың? Білмеймін. 18. Басы 17. Ой. 19. Айшым, айшым, айшым. Так, менің шахтам қайда? Кәусар, қара бұл, қара ағаш жақсы ма, қара ағаш жақсы ма? Жақсы ма? Жоқ, енді екі қара ағаш бар ғой. А, жоқ, сұр екен ғой. Қайсы жақсы? Ой, білмеймін, а? Не екенін, немене екенін. Иә. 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 Кәусар, маған үй жасауға болады дейді, менде бәрі нәрсе бар. Менде бәрі бар. Онда оны маған немене айтасың? Маған бірақ терезе жасауға керек. Угольный блок, угольный блок. Что? А, не жасап қойған. Сундук. Маған бәр нәрсені жасауға болады ғой. Сары төсек аттак. Сары төсек жақсы көрем аттак. Аттак. Ата өтем, ата өтем. Ата өтем. Соны тау жақтан кеттім деп тұр қазір. Жаман тау жақ. Не шахта жоқ, алтын жоқ, алмаз жоқ, желез жоқ. О, тойдым. Қазір мен шахта таптым. Какой-то не такой-то таптым. Мен не істеймін? Какой-то не такой-то ғой. Қазір міне шахта. Түк те жоқ. Железо. Şimdi бәрі бар ғой. Қойша. Жоқ, шын ғой енді. Жоқ, не жоқ. Менде қардар бар. Бар ғой. Мен еще өмірімде ешқашан алмастан көрген емеспін. Менде ме? Жоқ, көрмедім ба? Жоқ. Оны ешкім таппады. Шын. Кім тапқанын айтайын ба? Ешкім. Кім тапқанын айтайын ба? Негізі. Эдисон. Майнкрафттардың бәрі. Бізден басқа. Біз ешқашан таппаймыз да, таппаймыз да. Біз таппағанбыз, таппағанбыз да, таппаймыз да. Не сөйтіп жатсың енді? Қайдан білейін, айтып, бұны айта алмай тұрмын. Екі тісім жоқ. Шын ғой. Тіс қалған десең. Соны айтамын, жоқ қой. Енді жоқ қой, енді тіс қалды. Не мынау? Жуғанға десең. Ешкім жумайды. Дәрігер жуды емес пе? Оны бір тісім ғана жуған. О тісім өспеген. Бір жыл өтеді. Бір жыл өтіп кеткен. Кәусар, енді не істеймін? Ана шахтаға бара алмаймын. Қара мұз таптым. Ол мұз немене керек? Зато бір нәрсе жасайсың. Дұрыс қой, енді бір нәрсе жасайсың ол мұздан. Жоқ. Мұз түсіп жатыр ма мене? Мұз түсіп жатыр ма? Кремень таптым! Кремень таптым! Чё? И чё? И чё? И чё? Күн батып барады менде. Қарасай мынаны. Ештеңе байқамай жүрмін ғой. Менде болса күн. Сенде өйткені күн. Өйткені сен бұл жақта теңге қойып қойғансың. Шын ғой, иә? Мә, сен сары төсек қайдан бар? А, істедім ба? Сары төсек ұнай ма не саған? Еще ақ, еще сыр. Нұрәлі сені өлтіріп жатыр. Ойбай! Ой, бісміллә. Келіп жатсам мыналар өлтіріп жатыр ғой. Жамылып жатыр ғой мына. Төртеу ма, немене бәле? Үшеу. Біреуі кетті. Екеуі кеткен жоқ. Қазір өлсем біттім, өлсем біттім, өлсем біттім, өлсем біттім. Ойбай, өлі. Ойбай. Не деген бәле ма? Айтпайсың ба сразу? Не сразу? Сразу айтпайсың, өлтіріп жатыр. Не үшін сразу айтпайсың ба? Паук та жүр, скелет те жүр. Ойбай, масқара. Мен не істеймін, Кәусар? Кәусар, Сен даже үй жасап алғансың ғой. Жасағанмын. Ой, алма қойып кеттің ғой. Алма мен железадан. Не жасайды десең? Кет. Железный кирка. Қазір не істеймін мен? Не болды? Үй жоқ, түк жоқ. Қасында зомби бар еще. Ағаш. Қас! Әй, түнде қалай қазам? А, түн ба не? Үй ұйықтасың енді жынды. Ойбай. Төсегің бар ғой. Ай, жынды, ай. Хе-хе-хе, өмір ай, өмір дейсің. Бірақ Майнкрафт өмір емес қой. Өтірік. Төрт бұрышта. А? Майнкрафт негізі шын өмір. Төрт бұрышта шын өмір бола ма? Мен уже ведро жасап алдым. Сен вообще не қылып жатсың? Ай. Диорит алмасай, кирканы алсай. Диорит жаман, диорит жақсы. Асқабақ таптым, асқабақ. Асылға бас, асқабақ. Алға бас, асқабақ. Алға бас деген ауыл бар, асқабақ деген нәрсе бар. Білемін. Мен шахтаға барайын десем, қасыма креппе жүр ғой. Ой, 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 ой. Ой, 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 мынау келе жатыр ғой. Күн батып кетті, анау да шахта баттамын. Шахта батта? Шахтадамын. Ха, шахтада нөл. Кетті. Кетті. Қоши. Қоши. Көрдіңдер ма? Осындай сөз айту керек. Достар, ондай сөз айтпаңдар, өйткені сол адамның нервысын құртасыңдар, сосын жылайсыздар, таяқ жейсіздер. Кете бар. Мен неге мен ормандамын, а? Орман емес, таулар жақтамын, а? Ойбай! Қазір астынан зомби шығады. Ойламашы. Мә, 27 минут өтті ғой, е? Ойнап. Нұрали, жарты сағат өтіпті. Неге? Енді бітірейік енді. Қой, ей, Майнкрафт өтеміз. Ай, бірінші серия бұл. Өтеміз сразу. Давай бір сағат түсірейік. Бірақ әйтпесе қызықсыз болмай ма? Жоқ, қазір үй жасаймыз, сосын кейін аты жасаймыз. Бір сағат түсірейік. Шығатын жер Бір қайда? сағат істей алмайтын сияқтымыз ғой. Соны айтамын. Бір күнде істейміз ғой. Мүмкін ұзақ жүріп тұрған да. Қаусар. А? Ана бар ғой, иә? Бір жылда нуптың үйін істеп болса. Ол нуптың үйін бір минут болмай да істей салуға болады. Ол 20 секунд істеуге болады. 20 секунд не ол вообще дейтін, иә? Айтайын ба? 10 секундта. Не қиындығы бар 10 секундта? 10 секундта түк те істей алмайсың ғой. Қасыр. Ана бар ғой. Байдың дәу деген 8 секундта істеп тастаса. Ойбай, қаштым. Өледі. Қаштым, қаштым. Сенің үйің қайда? Қаштым. Міне, тұр ғой, соқасың ба не? Сенде замок сияқты ғой үйің. Екі этаж болған ма немене бәле? Жоқ. Мен кішкентай үй салып неге екенін айтайын ба? Мен ұйықтап алғанмын ба, таки. Ойбай, төсегім қалған жоқ па? Қаусар, төсегім қалып қапты. Қайда? Білмеймін. Шахтада. Ой, ана бір жерде ше, мен саған айтқанмын, ұйықтасашы деген. Иә. Жоқ, одан кейін қайтадан түн болған. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Енді не істейміз? Білмеймін да, білмеймін да. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Каусар, пока айтып кет. Пока дейді. Давайте. Естілмесе айғайлай сат. Ой, мен ғой айғайлаған. Давайте, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Пока-пока.